Сәлем, достар! Бүгін биляш жасаймын. Өзім биляшты қатты жақсы көрем. Фарш, оған жуа. Жуаны міндетті түрде блендерден өткізіп езіп алам. Сонда ол майға құрған кезде ыдырап күлмейді. Тұз және қара бұрыш. Көзім таштып барадыр. Сочный болды. Қамырымыз көтеріп тұр. Су, дрож, қан, тұз және сұйық май. Үлпілдеген. Қамырды бос қып еледім, жұмсақ қып еледім. Қараңыздар қалай көтерілген. Мен жасаған биляштың ортасы ашық болады, яғни кішкене тесігі болады. Оны жасау өте оңай, осылай бір саусаққа қамырды айналдыра отырып, жинаймыз, жирамыз, түйеміз. Ішіндегі фаршты жұқалау етіп, жайын қыраймыз. Мінекі болды. Жасау өте оңай. Бір-екі биляш жасағаннан кейін үйреніп кетесіздер. Әптен түсінікті болу үшін тағы бір биляш жасап көрсетейін. Мен бұл жерде оқтауды да қолданған жоқпын, өйткені қайталаймын. Мен илеген қамыр өте жұмсақ. Айтпақшы, мантының бір түрінде осылай түйеді емес пе? Міне биляштарымызды жасап болдық. Енді табаға сұйық май құйып, қуыра бастаймын. Мінекі майды өте көп те емес, аз да емес, орташа көлемде табаға құйып, әптен қайнағаннан кейін биляшты осылай бетін төмен қаратып, қуырып аламыз. Әптен қуырылып болғаннан кейін әрине аударып, екінші жағын пісіріп аламыз. Біреулер осы аударғаннан кейін мына тесігіне қасықпен май құйып жатады. Өзі майлы фарш, өзі шелі жеткілікті. Оған несіне май құяды? Соны түсінбедім. Міне, көрдіңіздер ме? Өз сөлі. Өз сөлі? Соғанда фарш піседі. Және фарш жақсы пісу үшін мен әптен қуырып алам. Тесто обалденное. Сейчас до мяса еще не могу дойти. Сейчас очистим. Это очень вкусно.
Это очень вкусно. Өздеріңіз көріп отырғандай, қамыры өте опа, сонда керемет болып, жүп жұмсақ, жегенде сүйкімді, дәмді болып шықты. Ал жасалуы өте оңай, суға иленген қамыр. Әрине дрож қосасың, қант, тұз және бірек ас қасық сұйық май. Мынау менің тереземнің алдындағы көрініс. Видео қарағандарыңыз үшін рахмет.